Мүмкіндігі шектеулі жандарға қарайлайтын жеке көмекшілердің жалақысы өсті. Облыстық әкімдікте өткен жиналыста жеке көмекшілерге сыйақы төлеу және тікелей қала әкімдігімен делдалдарсыз келісімшарт жасау туралы сөз қозғалды. Бұл жайында алдағы сюжетте. Жеке көмекші мүгедектерге ілесіп жүру қызметін қажетті құжаттарды рәсімдеуіне байланысты мәселелерді шешу үшін өзге де ұйымдарға барған кезде қызметін көрсететін тұлға. Олардың басты міндеті қозғалуы қиын бірінші топтағы мүгедектері қол үшін созу. Радмила Оспанова мүгедектер арбасына таңылғанына 10 жыл уақыт өтті. Осы жылдар бойы оны күйеуі қарап, оның жеке көмекшісі болды. Келісімдер жасасуда үкіметтік емес ұйымдар жүзеге асырады. Соңғы жылдары көмекшілерге ақы төлеу мәселесі өзекті бола бастады. Олар бізден сіздер осы 8 сағат жұмыс жасадыңыздар ма деп сұрай бастайды. Сосын толтыруға арналған үлгіні береді. Сіз барлық 8 сағатта жұмыс істеуіңіз керек. Мүгедекпен қайда барғаныңызды жазыңыз дейді. Егер ойланып қарасаң, мүгедектердің жеке көмекшілері бейтаныс адамдар емес. Оның 90% отбасы мүшелері. Берілген қаражаттың барлығы мүгедекке немесе сол отбасына бірдей жұмсалады. Жеке көмекші әрдайым мүмкіндігі шектеулі жанның қасында болу керек. Индивидуальный помощник, он должен быть постоянно с инвалидом. Жеке көмекшіге сағатына 250 теңге төленіп келді. Ағымдағы жылдан бастап жеке көмекшілердің көтерген мәселелері оң пайдасына шешілгендіктен бұл сома жоғарылады. Біз қол жеткізген ең маңызды нәрсе делдалсыз келісім шарт жасасу. Бұл өте керемет. Өйткені қазір мұнда үш жақты келісім бар және біз тапсырыс берушіге, мердігерге және осы қызметті алушыға қол қоюға келдік. Делдал әрине өзінің қызмет үшін белгілі бір соманы алады. Қазір бәрі ашық түрде. Қазір жеке көмекшінің бір сағаттық жұмысының құны 358 теңге. Мемлекет күніне 8 сағаттық жұмысты төлейді. Қала әкімшілігінің мүгедектермен және олардың көмекшілерімен делдалсыз тікелей жұмысы Қазақстанның басқа қалаларында да қолданылып жатыр. Наши инвалиды выступили с предложением, что... Бізді мүмкіндігі шектеулі жандар павлодарда бұл қызметті тікелей тапсырыс берушілер ұсынуы керек деген ұсыныс білдірді. Қазір біз үш жақты келісімдерді жасадық. 23-нен бастап кестеге сәйкес оларды жасай бастадық. Бұл кесте мүгедектерге беріледі. Осы қызметке мұқтаж барлық мүгедектерге көрсетіледі. Оказывается, индивидуальный помощник инвалидов, который нуждается в этой услуге. Ертіс Баян өңірінде мүмкіндігі шектеулі 800 адам жеке көмекшінің қызметіне жүгінеді. Өткен жылы бұл бағытта мемлекет тарапынан 250 миллион теңге бөлінді. Осы жолы оңтайландыруға байланысты шамамен 324 миллион теңге қарастырылған. Аслан Ертісбаев, Вероника Вишневская, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.